Ассаламу алейкум ағай, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Марк Цукерберг өзінің Facebook әлеуметтік желісін жаңалықтар лентасының өзгеретін, жалпы бағыты да өзгеше болуы мүмкін екенін айтқаннан бері бізде тыныштық жоқ. Бұл кімге пайда, кімге зиян деп біз миды ашып жатырмыз. Блогер біткеннің бәрі. Facebook-тың басты мақсаты осы әлемнің төрт бұрышын адамдарды бір-бірімен байланыстыру еді ғой. Ал соңғы 2 жыл ішінде білесіздер, онлайн маркетинг саласындағы дүниелер қаптап кетті. Енді Цукерберг осы түп мақсатына қайта оралуға уәде етті. Сонымен нақты не өзгереді? Ендігі жерде желі алгоритмі ең керемет деген посттарға емес, адамдардың бір-бірімен жеке сөйлесуіне, пікір қалдыру ерекшеліктеріне жұмыс жасайды. Әкімшілік басшысы Адам Моссери былай дейді. Байқап отырғандарыңыздай, Facebook желісіндегі адамдардың қарым-қатынасы азайып кеткен. Сондықтан жаңалықтар бөлімінде бақ ұсынатын және түрлі компаниялардың жасаған контенттерін қысқартамыз. Бұрын Facebook ең көп көрілім жинаған, бөліс жасаған, лайк жинаған ақпараттарға мән берген болса, ендігі жерде пікірде бір-бірімен байланыс жасау арқылы сөйлескен хабарларына күш салады. Осы уақытқа дейін адамдар уақытының тең жартысын желіде өткізді. Алдағы өзгерісте олар енді тек қана пайдалы және отбасылық құндылықты алға тартатын ақпараттармен танысады. Марк Цукерберг Нью-Йорк Таймс-ке берген сұхбатында менің Макс және Август атты балаларым өскен кезде әкелерінің қоғам үшін жақсы дүние жасағанын айтқанын қалаймын деген еді. Сенейік. Енді Америкада фильм түсіріп жүрген Мұрат Есжан досымның ондағы копирайт, яғни авторлық құқық туралы пікірін естісек. Рұқсат алынбаған жағдайда компьютер, камерасын, заттардың логосы, темекі қорабы, сыра, сусындардың шөлмегі де қолдан безендірілген қағазбен оралуы шарт. Компания атауларын ауызша айтуға да болмайды. Ақшыта тіпті алтын қақпа көпірі, бостандық статуясында танымал орындарында көшіріп тарату құқығы қорғалады. Мысалы, сіз көпірді рұқсатсыз түсіріп алып, кейін ол үлкен экранға немесе коммерциялы басылым бетіне шығып жатса, көпір әкімшілігінің сіздің үстіңізден шағым түсіруге құқығы бар. Ал енді жалғас, саңғылдан Facebook-те танымал болудың рецептісін тыңдаңыз. Рецепті деген бұл жерде тырнақша қалынды деп есептеңіз. Ұлтқа қарсы сөйлеңіз. Бүйректен құлақ, арқадан сирақ шығарыңыз. Дінді, ділді тілдеңіз. Азғындықты қолданыңыз. Гитлерді мақтаңыз, Абайды даттаңыз. Ақылды сөйлей біліңіз, ісіңіз маңызды емес. Трендтегі тақырыптарға көсемсі үн қосыңыз. Некролог жазыңыз. Әлемде шындықты айтатын жалғыз адам екеніңізді дәлелдеңіз. Сократ бүй деген Конфуций сүй дегеннен бастап шибөрінің шиқ еткені қарғаның қаңқ еткеніне дейін айтыңыз. Білімі көбейген сайын қарапайым болған адамдар әдемі. Том-томда философия, психологияны оқып тастаған, әлем тарих жайында кітаптар оқыған, алыс жақын шетелге шығып жүрген, бірақ сөйте тұра тәкаппарлығы төбеңде тесіп кете жазатын адамдар сондай сүйкімсіз. Бұл менің емес, Ай Сәуленің сөзі. Білімді біреудің білімсіздігін бетіне басу үшін алма. Әр елдің өз болығы бар. Өзге елге, өз еліңді салыстырып, мұқатып, тұқырту үшін барма. Қоғамның өзгерісі өзімнен басталады деп күніне миллиард рет қайталап жүр. Ақылды балаңмен бауырыңа ғана айт. Адамдарға қарада, олар сені жындыма деп ойлағанша жымия бер. Ешқашан ешкімнің өткеніне үңілме. Оның дәл қазіргі сәтіне қара. Керек кезде саған жақын болып, керек емес кезде сенің талқаныңды шығаруға дайын адамдармен жылы қоштас. Әлемнің беті цифрға алып барады. Біз де көштің алдына түсейік деп, цифрлық Қазақстан деген бағдарламаны қабылдап жүргенбіз. Осыдан не пайда енді деп сұрақ қойып отырсаңыз, жауап берейін. 5 бағыттан 17 бастамадан тұратын жоба іске асса, мемлекет 2 триллион теңгенің үстінде табыс тапты дей беріңіз. Ел экономикасы 30%-ға дейін өсуі тиіс. Мысалы, стартаптарды дамыту мен оларға қаржы әкелуге көңілді көптеп бөледі. Соның арқасында 2022 жылға қарай стартаптарға 67 миллиард теңгеге дейін ақша тартпақшы. Алдағы 1,5 жылда Астана мен Алматы ақылды қалаларға айналады. Одан әрі Шымкент, Ақтөбе мен Қарағандының кезегі. Электронды коммерция саласында 200 мыңнан аса жаңа жұмыс орны ашылады. Бүгінге тағы да айтарымыз бітті. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз. Аман, сау болыңыздар.